Бисмиллахи рахмани рахим. Кітапты ашамыз, дәрісімізді өтеміз. Фи'л мудори дейді. Фи'л мудори. Фи'л мудори істің осы шақта орындалып жатқаны немесе келер шақта орындалатынын білдіретін калимах дүр дейді. Екі мағынасы бар, осы шақ және келер шақ. Мысалы, ядрибу десек, екі мағынасы бар. Ұрып жатыр бір еркек осы шақта, немесе ұрады деген екі мағынасы бар. Фи'л мудори та екі қисымнан тұрады. Біріншісі мәлім, екіншісі мәжһул дейді. Екі қисымнан тұрады, екі бөліктен тұрады. Біріншісі мәлім, істеушісі белгілі, ядрибу ұрады деген сияқты. Қазақ тілінде негізгі етіс дегенге сәйкес келеді. Сосын барып, юдробу ұрылады деген қазақ тілінде ұрықсыз етіске сәйкес келеді деп айттық, иә. Фиғл мудориқтың мәлімі 14 сиғақта сарыпталады, 14 формада жіктеледі екен. Мынау кесте, мына кестені жаттау керек. Фиғл мудориқ деген тақырыптағы мына кестені жаттау керек міндетті түрде. Жаттамаса ешқандай пайда болмайды сабағымыздан. Ядрибу ұрады ол бірер, ядрибани ұрады екер, ядрибуна ұрады олар көп әйелдер, көп ерлер, тадрибу ұрады ол бір әйел, тадрибани ұрады екі әйел, ядрибна ұрады олар көп әйелдер, тадрибу ұрасың сен бірер, тадрибани ұрасың сен екер, тадрибуна ұрасыңдар сендер көп ерлер, тадрибина ұрасың сен бір әйел, тадрибани ұрасың сен екі әйел, тадрибна ұрасыңдар сендер көп әйелдер, адрибу ұрамын мен, надрибу ұрамыз біз. Осыны не дейді? Фиғл мудориқтың 14 мағлұм сиғасы дейді. Осыны міндетті түрде жаттау керекпіз. Сосын келесі бетті ашсақ, фиғлді мудориқты мәшғулге айналдыру жолы дейді. Ядрибуды соңы алдың харфін фатхтаймыз, ядробу болады, харф мудориқты дамақтаймыз, юдробу болады. Фиғл мудориқты мәшғулге айналдырудың екі жолы бар екен. Соңына алдыңғысын фатхтаймыз бірінші, сосын бар мудориқ харпін, мудориқ харпі дегеніміз н, а, и, т әріптері алдында келетін осы фиғл мудориқ әрпін не істейміз, дамақтаймыз, юдробу болады. Фиғл мудориқтың мәжһулі 14 сиғақта сарыпталады, 14 формада жіктеледі екен. Юдробу ұрылады ол бірер, юдробани ұрылады екі ер, юдробуна ұрылады көп ерлер, тудробу ұрылады ол бір әйел, тудробани ұрылады ол екі әйел, юдробна ұрылады ол көп әйелдер деп. Мынау кестені міндетті түрде жаттау керек. Тудробу ұрыладысың сен бірер, тудробани ұрыласың сен екі ер, тудробуна ұрыласыңдар сендер көп ерлер, тудробина ұрыласың сен бір әйел, тудробани ұрыласың сен екі әйел, тудробна ұрыласыңдар сендер көп әйелдер, удробу ұрыламын мен, нудробу ұрыламыз біз деп міндетті түрде бұл кестені жаттауымыз қажет екен. Жаттамасақ ешқандай пайда болмайды. Сұрақтар бар екен. Сұрақтарға жауап береміз. Фиғл мади қанша сиғақта сарыпталады дейді. 14 сиғақта, иә. Фиғл мадидің мағлұмы қалай мәшғулге айналдырылады дейді. Фиғл мадидің мәшғулге айналдыру жолы соның алдыңғысын кәсірақтаймыз, одан алдыңғы әрбір харекетті харпті дамақтаймыз. Жәләсәні мәшғулге айналдырып, сосын сарыпта дейді. Жәләсәні мәшғулге айналдырсақ, жүлісе, сарыптасақ, жүлісе, жүлісе, жүлісу, жүлісәт, жүлісәтті, жүлісіне, жүлісті, жүлістіме, жүлістім, жүлісті, жүлістіме, жүлістіне, жүлісу, жүлісті, жүлісіне. Фиғл мудори қанша сиғақта сарыпталады? 14 сиғақта. Фиғл мудориқтың мағлұмы қалай мәшғулге айналдырады? Соның алдыңғысын фақтақтаймыз, мудори харпін дамақтаймыз. Яжлисуді мәшғулге айналдырып, сосын сарыпта. Яжлисуді мәшғулге айналдырсақ, южласу болады. Сарыптасақ, южласу, южласан, южласун, түрласу, түрласан, южласын, түрласу, түрласан, түрласун, түрласин, түрласан, түрласна, урласу, нүжласу болады. Болды. Уахиру дауана, алхамдулиллахи раббил аламин.